Сенбі күні Табыс коммуналдық базарында көшеттер жәрмеңкесі өтті. Мұнда жергілікті орман шаруашылықтары арнайы тәлімбақта өсірген тал терегін ұсынды. Жәрмеңке жайын әріптесім тарқатсын. Жәрмеңкеде қылқан жапырақты және жеміс ағаштарының бірнеше түрі ұсынылды. Мәселен, Қобда орман шаруашылығының мамандары өрік, шие, шырша және қарағаш таудалады. Ал Мәртөк ауданынан келген орманшылар оннан астам көшет түрін әкелді. Айта кететін болса, шаған, долана, емен, қарағай, жаңағы шырша, ырғай, одан да басқа тағы түрлері бар. Біздің Орман шаруашылығы мемлекеттік мекемесі 50 жылдан астам уақыт айналысады осы екпе материалдарымен. Қазіргі таңда біздерде мысалы 2021 жылы 2.100.000-ден артық екпе материалдарын өсіріп шығардық жаңа талдардың. Биылғы жылға жоспар 3.000.000-ға жеткізу жоспарлап отырмыз егетін материалдарды. Ал енді жас көшеттердің бағасына келсек әртүрлі. Мәселен, долана мен үйеңкінің бағасын 500 теңгеден сатып алуға болады. Ал өрік алмұрт ағашы 1000 теңгеден 3000 теңге аралығында, шырша болса 16000 теңгеден басталады. Әрине, бұл көшеттердің бағасы биіктігіне де байланысты. Олардың барлығы жергілікті жағдайға бейімделіп өседі. Теректен бастағанда сүмбіл терек, жаңағы Қазақстан терегі, әртүрлі теректер өседі. Сосын жаңағы клён ясен, сосын клён солар өседі. Өзімізге жергілікті соларды мына енді сатуға келіп отырмыз. Жаңа шыршамыз бар. Жәрмеңкеде мұнан өзге гүлдер мен экзотикалық өсімдіктер саудаланды. Мұндай шара сәуір айының аяғына дейін жалғасады. Дархан Мектепбай, Гүлдана Қаленқызы, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.